Ал, Марико, қалай екен? Бәрі жақсы ма? Келіңізші ортаға. Қалайсыз? Жақсы өзіңіз қалайсыз? Шүкір аман есен, туған күн күшті өтті ма? Иә, жақсы өтті. Туған күн жақсы өтті дейді. Қателеспесем, сіздің үміткеріңіз бар. Сырласу бөлмесінен кейін сіздер шықпаған болатынсыздар ортаға. Сіз айттыңыз, бүгін кездесуге барамыз деп айттыңыздар, иә? Кездесу болды ма, болмады ма? Жоқ әлде тағы да қазір эфирден жарнамадан кейін жасылан бізге қосылып тағы бір жаңалық айтар ма екен? Көрейік, жарнама. Жарнамадан кейін студияға қайта оралдық. Біз эфирді жалғастырамыз. Біздің ботаның тамағы қарылмай тұрған кезде, иә, әңгімемізді жалғастырайық. Ортаға Марико шықты. Сіздің үміткеріңіздің есімі кім еді? Попал плати. Кім еді есімі? Мен қателігім қайталады. Кенжебек, кенженің алдында да тура солай есіне түсіре алмады ма, жоқ әлде әзір ретінде айтпады ма, білмеймін. Арман. А? Арман. Арман? Арман. Өзін шақырайық, өзінен сұрайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Жақсымын, рахмет. Біз негізі сіздің есіміңізді білеміз, мына кісі кішкене ұмытып қалыпты, қайтып айтып жіберсеңіз. Есімім ба, Арман болады. Арман. Тауыппын ғой, 5 сағаттан кейін тауыппын ғой дейді. Ал, сіздердің жаңалықтарыңызды білейік, кездестіңіздер ме? Жоқ, біз кездесе алмадық. Өткені, білесіздер, бұл кісінің де қолы тимеді, мен де қолым тимеді. Біз бір уақытта келіскен болатынбыз, сағат 8-ге деп, осындай күні деп. Бірақ ол кезде менің қолым тимей қалды, өзімнің тірліктерім болып қалды. Сондықтан айтқан болатын, бұл кісіге ертең кездесейік та деп. Бұл кісі айтты, ертең менің жұмыстарым бар, кездесе алмаймын деді. Ондай бүгін олай болмады ма, Арман? Қалай болды? Мен өзімнің оқиғамды айтып берейін бұл жерде. Сіздер қашан кездесіп таныстыңыздар эфирде? Біз бейсенбі күні. Бейсенбі күні кешке, иә. Мен кешке бұл қызға қоңырау шалып айттым. Мен сенбі күні кешке қарай босаймын дедім. Осы күні кездесейік деп келістік екенбізші. Және менің өзім сол күні кездестім негізі. Бірақ Марикомен кездескен жоқпын. Басқа біреумен кездестім. Ол менің өзімнің досым, ұл бала. Неге олай болды? Себебі мен бұл Марикомен кездесуге шықтым жолға. Шығып звондаймын, звондап айтам, сен қайдасың, мен қазір саған қарай барамын деп едім, бұл айтады, мен босамайтын сияқтымын, мен шашым жасайын деп жатырмын дейді. Просто мен шашқа жазылып қойған тұғым ғой. Жоқ, енді ескерту керек қой адам деген. Мен сіз ол уақытта звондаған жоқ, сіз ертерек звондадыңыз. Мен үйден шығып келе жатқанда звондадым. Осындай досым шақырып қойдым ғой. Жоқ, бір случайын айта кетейін. Бұл кісі маған 8-ге дейін уақытқа келіскен уақыттан бұрын звондаған болатын. Сол кезде звондады бұл кісі. Осындай қаншада шығамыз деді. Мен шыға алмайтын сияқтымын, өйткені шашымды жасатайын деп жатырмын, соған жазылып қойғам, соған бару керек дедім. Бұл кісі айтты, мен досым шақырып қойдым ғой, шық деген деп андай группе жетіп сөйледі маған. И маған сол әңгімесі қатты ұнамай қалды, көңіліме тиіп қалды шыны керек. Мен ешқандай группе жетіп жоқпын, айттым. Мен былай айттым, сегізге қарай келем дедім, иә. Былай айтты, келе бер деді, досыңмен бірге келе бер деді. Мен айттым, ал сен шықпай қалсаң мен не істеймін десем, мен шықпай қалсам екеуің бірге жүріп қыдыра бересіңдер дейді. Жоқ, оны мен емес, менің подругам айтты қасында. А, мен подругам айтты дейді, көрдіңіз бе? Жоқ, мен қасында подругам екеуміз отқан болатынбыз. И біз екеуміз шығамыз, бұл досымен шығады деп келіскен болатынбыз, сол кезде айттық. Бұл кісі қоймады, енді не істеймін, енді досым келіп тұр ғой, бұл келіп тұрғаннан кейін шығу керек қой. Енді досыңызбен шыға беріңіз, енді мен қолым босамайды дедім. Енді не деймін? Енді келіскен уақытта кездеспепсіздер, басқа ше, кеше? Кеше мен жазған жоқ, бұл қызға жазып едім, бұл қыз ответ қайтарған жоқ. Кеше мен қолым тимеді. Қанша күн өтіп кетті, Мария? Андай ғой, эфирде біз 5 күн отырамыз. Сол жақта бүкіл жинап қалған тірліктерді біз 2 күнге қалдырамыз, да? Мен сол бүкіл тірлігімді 2 күнге қалдырған болатынмын, кешелі бері менің қолым тиген жоқ. Бірақ енді үміткер келіп тұрғаннан кейін білесіз ғой, барлықтарына ереже бірдей. Бұл кісіге бүгін жазып жібердім, бүгін кездесейік деп. Бүгін кездесеміз. Бүгін жазып жібердім, бүгін кездесемін, білмеймін ғой, бірақ бүгін осы жерге келген кезде жаздым маған. Осыдан бір 2 сағат бұрын ба, иә, осындай бүгін кездесейік дейді, ай шай жоқ, сәлем жоқ, не жоқ, бүгін кездесейік дейді, болды, басқа ештеңке жоқ. Жай ғана айта салды ма, Мариям?
Я Анна ханым, бұл жерде бәрімізде бес күн отырамыз. Бәрімізде шаруамызды субот воскресенье қалдырамыз. Бұл жерде Мариям, сен жасың 18-де, тұлғасың. Бәрі сені ойбай, кішкентай ғой, андай ғой, мындай ғой дейді. Мен осы уақытқа дейін сені жақтайтынмын негізіше. Бірақ қазір түсінбей отырмын, үміткерге деген сыйластық қайда? Мысалы, қаншама адамдарға үміткер келмей отыр, олар отыр, екі көздері төрт болып күтіп. Ал сал, сен келіп атқан үміткерді сыйламайсың. Қандай тіптім жақсы жігіт, дене десе денесі бар, түр десе түрі бар, әдемі сөйлейді. Білмеймін енді Мариям саған қандай не керек. Хотя бы сыйластық танытып, бір жарты сағатқа болса кесең кездесуің керек. Шаш, ладно, шаш жайына қалсын, құрсын ол шаш. Кездесу емес па, главный? Сен әжек жарыңыз деп келіп отқаннан кейін, сенің басты міндетің кездесу. Мен түсінбеймін, қалай неге олай жасайсың? Енді мен бұяқтан танысық тоқтайын деп жатқан жоқпын ғой. Бүгін кездесеміз, бүгін сөйлесеміз барлығын. Сенің осы эфирге үміткер болып келгеннен кейін келесі эфирге дейін сенің міндетің бұл үміткермен кездесіп, бұл үміткерді жақын тану. Мына жерге қазір шығып отырсың, не айтайын деп отырсыңдар, бір-бірін танымайсыңдар ғой. Иә, бүгін танысамыз. Не айтайын деп отырсыңдар қазір, жарты сағат уақыттарың бар, отырасыңдар. Мен алдында бұл қызға түнде хабарласып, екеуміз сөйлескенбіз, бір сағаттай сөйлестік. Сол кезде маған айтты, не үшін звондап едім, мен қолым бос емес, кино көріп отыр едім дейді. Жоқ сөйлестік қой, бірақ сөйлеспедік емес. Жоқ, енді бұл жерде Марико, сіз бір нәрсені түсініңізші, келген үміткер сіздің уақытыңызды таңдап, мысалы, қашан саған ыңғайлы деп сұрауы мүмкін, бірақ үнемі өтіп болмайды ғой, енді екі жақтан келісіп, 8 болса 8, 9 болса 9. Алдында келген үміткеріңіз тағы да кешігіп келді деп айттыңыз, апарған жері тағы ұнамады деп айтып жатсыз. Енді бәріміздің сондай уақытымыз тек қана демалыс күніне сәйкес келеді. Сіз айтып жатсыз, басқа шаруаларым бар деп айтып жатсыз, бірақ басты жұмысыңыз, басты міндетіңіз кездесу болып тұр ғой. Тағы бір нәрсе айта кетейін, мен сізге үміт берген жоқпын, сіз айтып отырсыз да, типа, сен маған үміт бердің ғой, енді кездесу керек қой деген сияқты айтып отырсыз да. Мен сізге үміт емес, мүмкіндік бердім. Мен сізге танысуға мүмкіндік бердім. Мен үміт деген ол, шыны керек, үміт деген үмітті ол жұп болғаннан кейін или жұп болар кезде ғана бересің, оған дейін мүмкіндік бересің танысуға деген. Ал берген мүмкіндігің қайда сонда? Үміт емес, мүмкіндік қана бердім дейсіз, оның өзі жоқ болып тұр ғой. Үміт емес, бұл үміткер болып келгеннен кейін барлығымызда иә деп айтқаннан кейін таныстық жалғасады деп. Үміт береміз, сен олай айтпа, үміт берген жоқпын деп. Үміт бердің, значит, кездесу міндетің, кездесуім керексің, мен білмеймін, түсінбеймін, мен қаным басыма жоқ. Або? Жұмысқа бір стажировкаға келген адам сияқты қабылдап тұр ғой, мүмкіндік бердім деп ше. Шынымен де көңілім толмайды да қазір. Жігіт келіп тұр қазір, жұмысым істеп, шаш істетуім керек дейді да. Үміткерге кездесуге отказ бере алады да, бірақ шаш істетуге отказ бере алмайды да. Не деген нәрсе де мынау? Сонда мына жерге не үшін келіп отырсың сен? Кеше жұмысың болды дейсің, кеше жұмысың гиф ойнату болды ма сен? Гифті мен ойнатқан жоқпын, шатаспасай. Абы, абы, қоясаңызшы, мен кеше гиф ойнатқан жоқ, мен жоқ, сол болды ма деп сұрап жатырмын, сол деп айтып жатқан жоқпын. Сол сондай болған жоқ ол, басқа жұмысым жоқ деп айтсай? Жоқ. Болды, қазір айтып отырсың, мүмкін ғой, үміткерді сыйласай, типа ойлап отырсың, түрінге сеніп қап, жігіттер келеді деп отырсың ба? Қашанға дейін сөйтесің? Мүмкіндік берді, мынау мынау дейді. Мына жерде сендерге қарап тұрып, бізге тіл тиеді барлығы. Комментарийін көріп жатырмыз, мына қандай қызды алған, мына бәрі сол жерде осындай, бәрі мынандай, мынандай. Бір сені деп, мына 22 қатысушыға сөз тиіп жатыр, білесің ба сен соны? Білем. Білсең болды, кет. Сенің артыңнан сөз тиіп, бізге керек емес ондай нәрсе. Жасұлан. Або. Бұл жерде енді бүйтіп айқайлап не алатындай не емес. Бұл жерде Маригон еш кінәсін көріп тұрған жоқпын. Бұл жерде жігіттің тормоздығынан болып тұр бұл жерде. Конкретно айтқанда ше? Жоқ, бәрі айтады. Сен қойшы деп қолын сілтемей ақ қой маған бауырым. Конкретно ше? Қолын сілтеме маған. Есің жинашы маған. Жасұлан. Жоқ, або. Жоқ, тыңдашы. Мұны мұнда. Жай, жігіттер, жай айтсаң да түсініп отырсың. Або. Әлі жас қыз айтып отырмын бұл жерде ше, бұл жігіттің айтып отырмын, алдын ала келісу керек еді, бұл шықты да мен саған баратырмын дейді. Алдын ала біз қанша келістік, алдын ала мен қанша айттым оған, түнде де айттым, күндіз де жаздым, міне міне деп. Содан кейін ал енді мен шығып үйден досымды да шақырып келе жатқанда, жолда уже біз алыста тұрамыз да, просто ауылдың сыртында тұрамыз да, қаланың сырт жағында, и келе жатқан кезде мен звондасам, айтады сендер келсеңдер келе беріңдер, бірақ біз шықпай қалсақ жол өздерің жүре бересіңдер ғой деген сияқты қылды. Енді несің ал? Енді сол әңгімені осы жаққа келіп айту керек. Енді қайта айтамын мен басқа. Сен наоборот жаманын жасырып, жақсылығын асырып, мұның көңілін алып отырған адамсың ғой сен. Бұл жерде неғып отырсың ол жаманшылығын, бетіне басып оның. А мен не сұрауым керек сонда, қалай кездестіңіздер дегенде бұл жігіт үндемей отыру керек па? Жасұлан, енді сенен сұрайық, қай жерге барып айтайық деп. Есің жинау мақ ма, айғайламай маған ба? Даусын көтермей сөйле, өзің айғайлама маған. Або, Жасұлан, або, кішкене сабыр сақтаңыздаршы. Тағы да мен көңіл толмайтын жерлерім бар. Алдында ғана осы бағдарламаға келіп айттым, мысалы мен
қатты қызғаншақпын, TikTok-қа түскен ұнамайтын, бірақ бұл қыз оны тоқтатқан жоқ. Мысалы, осына баламын қайтан TikTok-қа түсіп, Instagram-ды салып атыр қайтан. Кіммен? Сіз үйтіп айтатындай, мен сізбен әлі жоқ болған жоқпын. Жаңа ғана осы жерде ана кімнің әңгімесі болды, осында мысалы Марико екеуі, мен соның бәрін сыртта тыңдап отырмын, мен қандай ощущение болды деп ойлайсыздар, менде мына жердеші айтып отыр, екеуің бір-біріне сезімдері бар шығар, екеуі бір-бірін жақсы көретін шығар деген сияқты. Оның бәрі маған негізі екеуінде де үміткер бар адамдар, бірақ екеуінің де қылығы осындай болып отыр да, мен жала жаппаймын осындай депші, бірақ енді сондай болып тұрмын мен енді. Ерасыл. Орын, қош келдің. Енді мына жерде деген кәдімгі күлкілі жағдай отыр. Ой, Мариямға қарап тұрсам, ондай бір ерке қыздар бар ғой, Маша Медведь мультик бар ғой, содағы Маша бар ғой, сондайдың қылығын жасап отыр, шыны керек бар ғой. Ана жері ұнайды, мына жері ұнамайды, барып келсең кел, мен шыға алмасам өздерің екеуің дос бала екеуің қол ұстасып жүріп қайта саласыңдар ғой деген әңгімеде. Енді жасыл, сен мына жерде деген кіріспей ақ қой, өйткені деген сен жақ дұрыс емес, по-любому қандай жағын айтсаң да. Ей, апа айтып кетті жаңа деген бір құмалақ бір қарын майды шірітеді деп. Шыны керек осы жерде деген қазір деген осындай қылықтан кейін үміткерді сыйламағаннан кейін үміткер келеді бар кете бер давай до свидания деген әңгімелерден кейін андай үміткерді мысалы кеп тұрған кезде де үйінен шықпай қоятын болса одан енді мына жерге қандай үміткер келеді айтады е мыналардың бәрі сондай есік алдына барып тұрып мен деген кездесейік деп гүлін апарып тұрсам да ол айтады маған шықпаймын бар өзің жүріп қайта бер дейді ертесінде эфирге келіп мен деген қайтадан кездесе салатын шығармын дейді мына жерде еркекті мен деген түсініп тұрмын өйткені деген сен қара өзің деген арғы асыл арман жақта тұрасың иә мысалы асыл арман жақтан келе жатсың саған қыз айтады ей жарайды шықсам шығамын шықпасам енді өздерің жүре саласыңдар сен не істейсің сондай кезде деген мысалы қызға деген сен былай айтқан кезде үміт беріп тұр мен деген андай не дейді үмітпен жаңағы не дедің мүмкіндік дейді екеуі негізі бір сөз мүмкіндік те үміт те и ол отырады да мысалы деген мен саған мүмкіндік бердім шыққым келсе шығамын шыққым келмесе шықпаймын деген не әңгіме айтшы енді жоқ жасұлан сіз де кезінде дианаға үміткер болып келдіңіз ғой диана сондай мінезін көрсетсе сіз келіп тұрсыз келістіңіздер күн ұзағынан осындай уақытта кездесеміз деп араласып байланыста болдыңыздар сіз үйден шықтыңыз үйдің ажа қыздың үй жағына қарай бара жатсыз диана кел деп айтты міне үйге жақындаған кезде диана сізге айтады жоқ барай бер деп тура сондай бір ұқсас жағдай болып тұр ғой ондай жағдайлар менде көп болды негізі бұл осы бағдарламаға келмей жатып та өзім жеке өмірімді де ше негізі кел дейді жолығайық дейді мен барам. Ол не африкада тұрмайды барам мен сол жаққа қарай ше ол маған бір емес үш рет қайтарған болатындығын ше мен сонда да баратындығым мен оған өйтіп мен оған жамандап өйтіп артын ашып отпаймын мен ол жерде ше еркексің ба еркек құсап отырса бауырым жоқ жасұлан бұл жерде байғұс сен деген жарайды үш рет бар бес рет бар он рет бар иә бірақ сен еркексің да сен еркек ретінде деген қызға барып тұрсың қыз саған былай мысалы былай қатты айтсам ренжімен бірақ тряпкамен жұмыс жасағандай болады да мысалы деген есікті ашып шыққысы келсе шығады шыққысы келмесе бар салам алейкум бар кете бер деген әңгіме ол жерде сен өзіңді еркекпін деп санайсың ба әлде ей жай ғана мен деген мына жерде бір ары бері жүгіріп жүрген бала болмын деп есептейсің ба өзіңді құр барам келем барам келем деген айтшы қалай есептейсің өзің ол жерде енді конкретно басында сырласу комнатасына барған кезде оны жігіттің бір қызды өзіне кішкене баурауы сөйлесуіне соған көп мән беру керек те сен мысалға сол жерде бір әңгімең ұнамай қалды да одан кейін сен отчевать етіп отыр ал ол кінәсі өзіңнен кішкене іздеп көр да оны біреуден таға бермей сен деген марикошыны өйтіп жауап берме егер ұнамаса ол сырласу бөлмесіне сразу айтатын еді сол кезде тоқтатамын деп білесің ғой тоқтатып жүрген оның алдында сен өйтіп оны қалай жақтарыңды білмей отырсың ғой до того білмеймін жасан көзің көрмей қалған ба сенің мына жерде айтып отқан әңгімелерді тіпті естімепсің ғой сен мына жерде айтып отқан әңгімені сен естіп отқан жоқсың айтып тұр кездесу белгіленді субботаға кенже қойшы пожалуйста субботаға кездесу белгіленді деп тұр кездесуге мен үйден шығып кетіп бара жатырмын бара жатқан кезде звондадым деп тұр сол кезде отказ беріп тұр сен білесің ба оның қандай ответственность екенін бір сен сондай саған біреу отказ берсе сен қандай жағдайда боласың сен өзің үміткер түсінсейші бұл деген таңдап осы программаға елдің алдына шығып келіп отыр бұл кісіге де оңай емес елдің алдына шығып осыншама бір нелер не істеуі мына жерде екеуі отыр не айтарын білмейді қазір мысалы сосын мен үміткерге бірдеңе айтқым келіп тұр сіз мына жерде қызғаншақ екенін білесің ғой деп айтып жатырсыз ғой сіздің бұл қызғанғаныңыз дұрыс емес деп ойлаймын себебі сіз әлі жұп емессіз сондықтан кіммен видео түсірсе де өзі біледі деп ойлаймын мен қыз өйтіп қызғанудың қажеті жоқ айдос мен мариконы қолдағым келіп отыр иә толықтай мариконың болмысы сондай ғой ол сондай ерке қыз менің ойымша ол еркекті кішкене сынағысы келді деп ойлаймын сынады жаңағыдай тірліктерімен жаңағы сөздерімен жай ғана сынақ болды да бұл осы сынақтан бұл жігіт өте ала ма өте алмай ма осы бағдарлада ба көреміз деп қоямыз айдос мәселе оған да сынақ сынақ деп айтып жатсыздар екеуі ортаға шыққаннан кейін мен мысалы не сұрауым керек не сұрай аламын мен екеуі кездеспесе мен бір нәрсе айтсам болады ма жай түсінеміз айтасыздар шыдау керексің жігітсің мынаусың деп бірақ енді қыздың да тарапынан бір қолдау болу керек негізі бар ғой мен оған звондаймын телефонды алмайды
басып сайт кейбірде. Кейбірде жазам, вәпші оқымайды. Бір күн жазым, вәпші түнмен, сағат түнгі үш жарымға не онлайн отырып, мен таңертең жазым, соң вәпші оқыған жоқ. Міне осындай жағдайлар бол. Мен не істеуім керекпін енді, мен қайықта білмеймін оны, қайда тұратынын, қалай барам мен оған, айтшы? Айтшы сен. Не дедің, басына қайталаш? Мазақтап отқан жоқ, мен жаңа айттым ғой, сені сынады. Осы сынақтан өте аласың ба, өте алмайсың ба, оны енді өзің көресің. Жоқ енді сынақ болғанда да эфирге дүйсенбі күні шығасыңдар деп айтылғаннан кейін бұл жігітті енді талпынып, кездесуге шақырып, сөйткен болып тұр ғой енді, Алтай. Сынақ деген жарайды енді, Марико сынайды да шығар, бірақ енді 4 күн қатарынан сынамайды шығар. Енді қош келдің Арман бауырым. Ренжімесің, мен өзім кешірім сұрайын сенен. Білмеймін мен, бірақ мына жерде бар ғой, Анна ханым жастар бар ғой, мен шашымды ағартып беретін болдылар ғой. Ертерек қартайып кетпесем болды. Жасы 18-ден аспай жатып әлі сынақ. Ей, не сынақ керек? Не деп сынайды? Бала өз келіп тұр, өзі қадам басып тұр. Аяқ қолы балғадай мықты жігіт кеп отыр да мысалсын. Е. Е, жауырны қақпақта, иық тоқпақта, е, қазақтың нартылға жігіт кеп тұр. Одан қандай жігіт керек? Марико, қарындасым, артық айтсам ренжімейсің. Неңмен мақтанасың, соны айтшы. Неңмен осы бір мен осындаймын деп неңмен мақтанасың, соны айтшы маған. Мен мақтанып жүрмін ба не? Жоқ, не, вот, неңізбен сынайсыз осы ер жігітті. Мен осындаймын, не, осындай деген сияқты. Неге алтайсыз 200-сіз соны айтыңызшы? Эфирдің соңында вообще басқаны айтасыз ғой. Айналайын ау, мына жігіт болса да былай айтқанда сізден әдемі болып тұр ғой мынау. Ой, түрлеріңіз бар, искусственный ғой сіздердің қазір айтқанда. Ерлеріңіз сіздердің көздеріңе сабады. Нелеріңмен мақтанасыңдар, қыздар. Жасанды тұр ғой түрлерің. Нелеріңмен мақтанасыңдар? Жақсы, енді Алтай өтіп қатты не істемей ақ қоймаңыз енді, қыз баласы ғой. Енді айтып жатыр, шаруаларым болып қалды, кездесуге мүмкіндік болмады деп айтып жатыр. Сенбі жексенбі өзімнің жұмыстарымды жасадым дейді. Бірақ сіз Марико айта қойыңызшы, сізге жігіт ұнады ма, ұнамады ма? Жоқ, не тұр көріп тұрсың? Ерінің ғана жасатқан жарым қалған бәрі өзімдікі не? Не айтып жатырсың? Общий айтып жатырмын. Сіздер шаруаңыз болмасын түріне, түсіндің ба? Мен сіздің түріңізді айтып қойған, общий айтып жатырмын. Общий айтқан жоқсыз, маған именно айтып жатырсың. Қатты тиісе қоймаңыздар енді түріне, әркімнің Құдайдың берген түрі ғой енді, бота. Ерін жасатты екен деп қайта-қайта бетіне басай береміз ба, оны белгілі нәрсе ғой, айтпасақ. Алтай, мына сенің айтып отқаның қазір негізі ерсіздік болып отыр. На самом деле сен қандай құқың бар, сен өйтіп айтып, мына жақта қыздың дәрежесін түсіріп, өзіңнің еркектік дәрежеңді бір көтеріп қалу мақсатында айтып отырғаныңды білемін, Алтай. Бірақ сенің қандай құқың бар, что өстіп жасанды деп адамды бүйтіп бөліп жарып, мына кішкентай отырған қыздың төмендетуге айтшы маған. Айтып кетші. Енді бота, бұл жерде әші айтпасаң бар ғой, ол түсінбейді. Бір келді, екі келді. А бұл жерде бар ғой, адамның баласы келіп отқан. Ол хайуанның баласы емес, келіп отқан бұл жерге үміткер болып. Немқұрайлы қараудың керек жоқ, бота. Алтай, саған... Бір емес, жарайды, екі емес, үш емес. Бұл 5 мәрте келді, 5-еуінде де мен сынауым керек, мен сынағынан өтіп. Не сынақ, неңмен мақтанады, айтшы, неңмен мақтанады, бір... Мақтанатын нәрсең болса айту керек та, міне осындай мен мақтанам, мен нандайым одан ерекше, мен нандайым одан артық десе мен түсінер едім бар ғой. Алтай, сонда саған осы уақытқа дейін келген үміткерлердің бәрі адамның баласы емес, маймылдың балалары келді ма сонда саған? Осы уақытқа дейін. Мен олай айтқан жоқпын, мен оларды сынаймын, болмаса мен сынағынан өту керек, болмаса ол маған бойы ұнамат, ойы ұнамат деме, мен сырттан қайтарып жіберген күнім болған жоқ. Мен әр кеткенде ең соңғы кездесуім мен 1,5 аптаға дейін жалғасқан. Мен сынадым, көрдім, екеуміз сырластық, білістік, бірақ біздің мінезіміз неміз? Жоқ, сынақ болды. Болды, болды, Алтай. Көргенде 7 минут болды, мен лайық емес дейді. Не, кішкене сабырға келіңізші, Марико сынақ туралы айтқан жоқ. Ол әңгімені Айдос айтты, сынаған шығар, сынаған шығар. Жоқ, жарайды, мен түсінем, пікір талас, мына жерде кездесті ме екеуі, кездеспеді ме? Соған байланысты сұрақ қоймайсыңдар ма? Неге бет әлпетіне тиесесіңдер адамдардың? Біресе бойы дейсіңдер, біресе ерні дейсіңдер. Бетіме полный бір пластика жасап алсам, ерін ғана жасқан шығар, не болыпты, бәрі сатып алыптыр. Марико, егер де қатты айтсам, ренжімейсің. Мен общий айттым. Нелеріңмен мақтанасыңдар деді. Болды. Қалай ренжімейсің? Мына жақта отырып ал. Адам өзіне қарап. Мен мына жақта бір нәрсе мақтанып отырма, соны айтыңызшы. Адамның бәрі. Мен неге мақтанып отырмын мына жақта? Не істеп мақтанып отырмын? Қарындасым, біліп ал. Мақтанатындай бір нәрсе істедім ба, соны айтыңызшы. Олай қатты сын қоя берме. Мен сын қойған жоқ, мен айттым, қалай бар солай айттым. Досыммен дейтін болса, сен бар анау досыммен мен шықпасам қыдыра бер десе, маған да қатты еді. Айбек, сіздің пікіріңіз қандай? Ям. Саламат сана хан. Ассалаумағалейкум, қош келдің. Енді мына жақта бәрі өзін идеальный санап отыр ғой. Былай айтқан кезде, иә, кім Марико қарындасым, иә, кішкене
дұрыс емес нәрсе істеп отыр Анна ханым. Бірақ қолдағым келіп отыр, қарындасым жылат, кім алтеке, жас қызды жылатқанша, жас өзің айтасың ғой, сен жасында жасында. Жаспаларға да көп ақыл айтасың, солар дүзе бар, ұлдарды, қыздарды жылату керек емес, қатты айту. Біріншіден сен қол дұрыс емес деп ойлым. Мен тыңдап ал алтеке, мен сосын сені тыңдаймын. Енді мына кім атың? Арман дедің ба? Ассалаумалейкум. Сен деген кім де Мариконы таңдап келдің ғой, қандай болса да көрдің, жігіттер жіберіп жатыр, көп жігіттер ұнатпайды, жақтырпайды. Полностью қарадың ба, бақылап келдің ба, полный? Сен келдің, соңына дейін барамын деп келдің, егер қыз кішкене ұнату ашылса, сен тыңдамысың, сосын маған айтасың. Оны қыздан, қызын тарапынан саған кішкене ұнату пайда болса, сен соңына дейін барамын деп келдің. Не аптың яқты ортаға кеп, оны қыздың тек қана жаман нәрсесін айтып жатсың, жақсы нәрсесін көрмедің ба не? Анда не үшін келдің сен? Жаман нәрсесін айтқан жоқ, мен сөйлесіп отырмын, айтып жатсың, айтып жатсың. Жоқ, жаман нәрсесін, жақсы нәрсесін дегенде тұра тұрыңыздаршы. Бұл жерде мен сіздерге түсіндіріп өтейінші, жігіт жағында, қыз жағында. Қыздың қолы тимеген, бірақ екеу кездесуге келіскен. Жігіттің айтарлықтай әңгімесі жоқ, себебі танысқан жоқ қызбен. Сондықтан қазір жаманды айтып жатқан жоқ, жақсынды айтып жатқан жоқ. Қалай болды, солай ғана айтып жатыр. Бардым, кездеспедік, қайттым, болды. Ода тұрған бір білмеймін қатты кететіндей. Мариям. Айбек, бұл жерде енді Марикон жақтайтыныңызды біліп отырмын, бірақ айта кетейін, Нәжі үміткерге ма бері қара деп бір қатты сөйлеудің қажеті жоқ, себебі бұл кісі басқа не айтарын білмейді, сол содан басқа несі жоқ қой, енді жамандап жаман қыз екен бұл қыз деп жатқан жоқ, ол как есть айтып отыр, қалай бар, солай айтып отыр да, ол бұл жерде бүйтіп жақтау үшін біреуді бір не көрсетудің қажеті жоқ сияқты. Өзің де жаннұрға үміткер болып келгенде сосын алтайға өз жерге келдің де жаннұр как есть айттың. Ол Арманда как есть айтып жатыр. Қалай болды солай айтып жатыр. Как есть айттым ол Жаннұр мен Мариконың салыстыратын қыз емес, мен саған айтамын Алтай. Жаннұр вообще басқа қыз, Марико вообще басқа қыз. Салыстырмай ақ қой сен. Қалай салыстырмай ақ қой? Салыстырмай ақ қой ол деген. Вот олар да салыстырмасын сол сөзді. Алтайға бір келеді жақтап күшті болып отырсың ғой мына жерде. Қыздар, жігіттер жоқ адамды талқыламай ақ қояйықшы. Біздегі бар ситуация осы. Мариконың көңілі болмаған ба білмеймін, уақыты болмаған ба. Төрт күн кездеспеген. Жалпы алдын алу мақсатында біз осыны талқылап жатырмыз. Келесі кезекте Арман секілді жігіттер келсе де, қыздар келсе де не істеу керек ал? Кездеспеді, мен не сұраймын ал? Не сұраймын сіздерден? Ана ханым, әр адам өзінің бір несі болады, көсі өзінің адам болады. Енді сразу айтқанда таныс көрейік деп отырсың, сыйластық, сыйластық білдіріп кет деп не үшін айтып отырсыңдар онда? Енді таныс көрейін десе неге кездесуге бармайды? Жоқ, кездесті ғой, шақырды сыйластық, ол сыйластық, сыйластығын білдіріп отыр. Кездесеміз деп айтып отыр, немнеге жауап отырсыңдар қатты мен түсінбеймін. Эфирге келгенде айтатын нәрсе болу керек, Айбек сіз түсінесіз ғой, біз халыққа не айтып отырсыңдар? Жарайды, Мариям, қоя тұршы, мен Алтайға айтып кетейінші, Анна ханым, ішінде қалқамасын. Алтай, сен деген бағана жайсыққа да айтып отырсың, сыйластық білдірмедің деп. Сен қандай сыйластық білдірдің, айтшы үміткерлеріңе. Сен соны айтып кетші, сен қалай өзіңді, сен бірші өзің жөндеп ал Алтай, одайың бар, жастарға әңгіме айт. Сен маған ақылыңды айтсаң түсінемін, өйткені мен сені білемін, мен де басымнан өткен ондай жағдайлар. Бұл жас балаларға өзіңді дұрыстап ал да, жастарға сол дұрыс нәрсеңді үйрет. Оны олай болмайды қатты айту. Енді менің бес үміткерім келді, бесеуін туралы айтып берші маған. Бесеу туралы бес үміткерім келді, мен қалай сыйластықпен қарағанымды айтып бер. Сен сыйластық білдірмегенсің, бәрі эфирге звондай, постоянно кипиш болады сенің үміткерлерің проблема. Білесің ба? Иә, енді қара. Сыйластық қай жерінен көріп тұрсың? Мен көріп тұрған жоқпын сыйластық. Егер ол маған сыйластық танытпаса, мен оған қалай сыйластық танытамын? Бір. Сен еркексің ба Алтеке? Сен өйтіп қызға лақтырма теманы бар. Сен еркексің. Сен бір шаг жасадың ба? Бұл шаңырақта еркек ұрғашы деп бөлінбейді. Бөлінеді, бәрібір. Ол үміткер болмаса мен қатысушым деп өте бөлінбейді. Жоқ, сыйластық. Әйел адамда еркек адамдың арасында сыйластық болады Алтеке. Сен ол жерде көбінесе сыйластық білдірмегенсің. Қалай сыйлайсың мысалы? Сен қалай сыйласың? Үйіңе келіп тұрса, кете бер десе, кездесек десе, шаштаразға барамыз десе, досымыз екеуміз бара жатырмыз десе, бар шықпай қаламыз десе, шықпасаң онда досыңды қыдыра бер десе, не әңгіме ол? Көз жетеді, түсінеді сол кезде. Маған солай сыйластық танытама, мен де соған солай сыйластық танытамын. Ол өзің проблема Алтай. Бірақ өзіңдікі біреу ақылыңды айтпа біреу. Алда үміткер болып келген кезде бізде қыз қалай саған сыйластық танытты, сен де осы жерге келдің да оған да солай сыйластық танытты. Көрдің ба? Бірінші өзіңді де бағалап ал солай, әбеке. Неге өзімдікін бағалап алған мен? Бағалап өзімдікін. Ол арманда өзіңдікін бағалап отыр. Біздің жігіттер өздерімен өздері сөйлесе берсін, бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Эфирде бір болай жобасы, біз жалғастырамыз. Ортада Марико, үміткер Арман, бірақ екеуі мүлдем кездеспеген, енді ғана студияда кездесіп жатыр. Енді Арманның айтуынша, бүгін ғана студияға келген кезде ғана СМС келді, бүгін кездесейік деп. Айбек, сізге сұрақ, қалай ойлайсыз, жігіт біздің Мариконың көңілінен шықты ма, жоқ әлде эфир үшін жаза салды ма, кездесейік деп? Шынымды айтсам, қазір осыған дейін, эфирге дейін Марико танысып көргісі келген, не ойлаймын. Қазір мына жігіт осындай әңгімелерін естіп, Мариконың көңілі түсіп қалған сияқты вообще.
Артыға әңгіме айтты деп ойлап тұрсыз ба, жігіт? Артыға әңгіме айтқан жоқ, кімдікі дұрыс айтып отқан, қалай болды солай айтып тұр ғой. Бірақ сонда да солай қалай болды, солай болды айтқандықтан да, бірақ арт жағында кішкене болса да бір өзінің ер адамзат екенін білдіріп жауап кету керек еді бұл айтқан әңгімелер. Деп ойлаймын. Марико, сіздің көңіліңізге қыз балауы нәзік болды ғой жүрек деген. Нәрсе айтты ма арман? Қатысушылар емес, нақты арман. Білмеймін, қатысушыларға повод беріп отқан сияқты маған ұрсуға деген қалай. Білмеймін. Бүгін негізі ойлаған бүгін сөйлесіп барлығын дұрыс тап кішігірім. Кешім сол кезде я осында қолым тимет деп айтамын деп ойлаған болатын, бірақ қазіргі ісінен кейін мен даже жылап отырмын да. Енді қорғаудан да басқа әңгімені айтып отыр да ар жақтан. Өзін жақсылық көрсетіп отыр да, мақұл енді өзі біледі ғой. Білмеймін, мынау тірілгеннен кейін маған ұнамай қалды. Арман, енді қорғау дейді қорғамау дейді, просто қараңыздаршы, адам бұл жерге мен өз еркім өз басым келгендіктен бұл жерден бірінші өзіме жар іздеп келдім. Мен ана аяққа ойнау үшін күлу үшін келген жоқ, мен мына жерде өмірлік серігімді табуға келдім. Және мен таңдаған қыз менің көңіліме шығады деп ойлаймын. Мен дайын болдым барлық іске, бірақ мен бұндайға дайын болмадым өз басым. И осындай болады дегенге, мысалы менімен кездеспей қояды деген нәрселерге, мысалы жазбай қояды маған деген нәрселерге мен өз басым дайын болған жоқпын. Мен барлығына төзуге дайын болдым. Маған егер алдын ала ескертіп айтқанда, мен бүгін шашымды жасайтын едім, досың келмей ақ қойыңдар былай деп айтса, мен түсінер едім. Жарайды, онда воскресеньеге қалдырайық, жексенбі күнге немесе басқа күнге деп айтар едім ба. Сондай бір шешуші едік қой, ортақ қылып. Бірақ именно сол ана маған қатты тигені, сол мен звондап келе жатқан кезде звондағанда айтқандашы. Сондай, мен білмеймін, өздеріңіз қалай шешесіздер. Бірақ негізі өзіңіз қандай қызға келгеніңізді көрдіңіз ғой? Көрдім ғой. Бір жігіттер айтып жатыр, кішкене сынап жатқан да шығар, тағы да әрекет жасайма кездесуге деген сияқты. Мүмкін бүгін шынымен де ерекше кездесу болатын ба еді, жоқ әлде бәрі жасандылық па? Сынағанда алдында біз сырласу бөлмесіне бардық қой, сол сырласу бөлмесіне барғанда мен де өзімше енді келгеннен кейін қандай қызға келгенімді көргім келеді ғой. Сөйлестім, сұрақтар қойдым. Сон сөйлесудің барысында бірде бір мен тұрмысқа шықсам деген, мен отбасылы болсам деген бір сөз айтпады да, маған сол жаман болып кетті. Мысалы, не туралы сөйлестіңіздер сырласуда? Отбасы, мен өзім мақсатыма жеткім келеді деп айтты. Мен Инстаграмды тастамаймын, мен жүргіземін, сондай нәрселерді айтты. Сонан кейін қай жерге барғысы келмейтінін айтты, кездескен кезде маған мына жер ұнамайды деді, ана жер ұнамайды деді, сондай әңгімелер айттық. Өйткені сондай сұрақтар қойдым, мен солай жауап бердім. Жақсы, енді Марико, өзіңіз шешімді қабылдаңыз. Әдейі жасап, әдейі айтып жатыр дейсіз ба арманды, жоқ әлде шынымен де сізді ұнатып келгеннен кейін қатты кездескісі келді ма, білмеймін. Танысып көріңіз келе ма тағы да? Жоқ. Менде бір айтарым бар, мен өзіме бір жол жөнекей осында келе жатқан кезде бір мақал құрадым десем бола ма, сондай болмас қызды жар қылып жер иіскегенімше болатын қызды жар қылып төр иіскегенім артық деп мен де келіскім келеді. Ақыл жақсы таңдау. Шығарып салайық қонағымызды.